Ассалаумағалейкум. Біз бүгін Әбдул Вахап деген кісінің үйінде қонақта боламыз. Біз Мәдина қаласындамыз, нақты айтсақ. Әбдул Вахап деген кісі, міне мына кісі. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам, әхлан ва сахлан. Бұл кісілер өте қонақжай. Бұл дача Әбдул Вахаптың үйі емес, тек қонақ күтетін демалатын орны. Мына жерде екі құрма палы бар. Осы құрманы баптауды және мына жерде мына шөп құсағанмен жердің бәрі бұл жерде түрлі шайға қосатын. Иә, шайға қосатын неше түрлі. Осындай шайға қосатын шөптері бар. Одан кейін Қасым, бұл не деген бұл? Шайға қосатын. Шайға ол түсіпті ғой. Асауи. Асауи. Ана мұғараби. Араби. Арабтардың үрдісі бойынша қонақтар келген кезде ең бірінші құрмет ретінде мынандай арнайы кофе дайындайды. Сөйтіп кішкентай құятты кофені. И қонағына ұсынатын бір көрсетіп қойыңыз. Қонағына ұсынатын ең бірінші қонаққа ұсынатындар осындай кішкентай мына бізді осы Мәдинада Әбдул Вахаптың үйіне алып келген Қасымбек деген қазақ қызылордалық Әбдул Хамид деген Әбдул Вахаптың бір жас үлкен ағасы Әбдул Хамид мынау Жарқынбай деген әулие عبد الله يونس اهلين كيف الحال عيد مبارك ان شاء الله Бұл енді бізді келе салып бізден сұрады далада отырасыңдар ма іште отырасыңдар ма деп біз даланы таңдадық мынау арнайы жел өткіш қойып қойған бұл жақта жел тұрмайды осындай жасанды жел негізі Әбдул Вахаптың қонақ күтетініне мына жер кәдімгі көрсең өзің құмарғанатындай жұп жұқа мынандай тор бар тормен фанерді жабыстырып сыртынан матамен қаптайды бұл жақта үйлердің көбісі осындай қатты ыстық болады дейді жазда өйткені бұл мәдинаның шет жағы мына жерде бір қонақтар күтуге ыңғайлы өте ортаға дастарханды жіберіп әсіресе мына қазақтарға өте ыңғайлы былай жата салған арнайы телевизор болып тұрған және өзінің кішігірім сувенирлері бар Әбдул Вахапқа айтып жатырмыз енді бұл үй емес екен қонақ күтетін жер екен екінші әйел алып алыңыз сонда мына жер тап таза ағасында бар десей ағасында екінші әдемі міне тамаша өзінің демалатын бүкіл жағдайын жасап қойған одан кейін міндетті түрде Мәдина мен Меккенің арасы 450 шақырым одан кейін сол Әл-Харамға барып Мәдинаның өзінің Әл-Харамының арасына дейін біраз уақыт сол Әл-Харамда намазын оқып осы жаққа келіп демалады екен ал отбасына шаруалармен жұмыстармен барады мына жақта мына жақта арнайы бөлек орын қойып қойған қонақ күтетін кезде бұл жерге шашлыктерін пісіреді сосын арнайы повар әкеліп неше түрлі тамақ істейді міне мынау бір беті жап жасыл о машалла свет арнайы желдеткішімен дейді отырып мына жерде шашлығын пісіреді ол тамағын жасайды міне осылай өзінің жағдайын жасап қойған арабтарда бір аса ауыр жұмыс жоқ тек өздеріне көңіл бөледі бір бизнестерін ашып қояды бірақ бұл кісі 21-20 жыл ағылшын тілінен сабақ берген арабияда бұның әйелі де жаңағыдай бала шағасы түгел ағылшынмен өскен ағылшын араб тілімен өскен бір баласы баскетболдан
үздік ойыншы, үздік спортшы осы Мадинаның құрамасына кірейін деп жатыр. Қалай жатыр? هذا عدد الماء ما شاء الله عبد الله خط الحمد لله هذا الحمد لله قول بعدين شبكت كيف قزاقستان ان شاء الله يا ابو كوثر قل له عند عيد الاضحى احنا نقسم البيت الى قسمين يجي هذا هذا وهذا في سيمر عيد كندر بس يك كبير بديت عيد كندر يك كبير بديت هذا صحابة خلينا نسمع الجواب لك أربعة جواب من بعض ورطة جواب تصيد دوك هي مع بعض إلى هناك هناك النساء يدخلون من هناك ترجمة شر أنا قلت هذا ما شر ما وصل بولت هناك النساء يمكن ما تمر قديم عبد الله خبر اسم ليك اسم شكرا مراسم دارن جاسان قوي صويب تمخ طرف اي الدر بالبرق يرتك تر بالبرق وتغزم اصبر جاي ابو عمران ما جاب ابو عمران يا ابو عمران ما جاب اوزنا شكرا кухнясы жаңа айтып жатыр ғой бияқта әйел жоқ бияқта тек өзі мына жерде кішкене қонақтарға шай дайындайды ана жерде арнайы өсіріп жатқан мына мынау сол жеңіл шай жасағанға кейде мына жерге салқындатқыш қосып қояды сонымен мына жер әдемі болады дәл қазір ыстық бұл жерде қонақ күткенге өте ыңғайлы кеттік енді жаңа келген кезде кофемен қарсы алған енді жаңа арнайы шөптермен жасалған шай дайын болды енді шай ішеміз.